саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырып бізде мемлекеттің инвестицияларды қолдану стратегиясы. Бірінші сұрақ біздің талқылайтын Қазақстан Республикасының 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары. Екінші сұрақ инвестицияның құқықтық негіздері. Және үшінші сұрақ индустрияландыруды тереңдету және жаңа қазақстандық тауарларды сыртқа нарыққа шығару жолдары. Қазақстан Республикасының 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары мемлекеттік жоспарлау жүйесінің құжаты болып табылады. Ол 2017 жылы қабылданған құжат. Ол Қазақстанның ұзақ мерзім дамыту стратегиясын іске асыру бойынша орта мерзімді даму жоспарын білдіреді. Яғни біз 30 дамыған елдің қатарына қосылу үшін 2050 жылы біз ұзақ мерзімді стратегиялық жоспарды жүзеге асыру барысында орта мерзімді жоспарлауды қалыптастырды мемлекет тарапынан. Енді бұл ретте инвестор қандай рөл атқарады? Міне суретте көріп отырғаныңыздай сіздер, инвестор лейкімен су құйып тұр, судың орнына ақша құйып тұр. Мына инвестициялық объект бізде гүлдер, яғни экономикалық нысандар, кәсіпорындар, инвестициялық қызмет, инвестиция ақшалай келіп тұр. Яғни біз елімізге инвестиция құйған сайын еліміз гүлдене бастайды деген түсінік қой бұл. Кез келген мемлекетте инвестицияны дамыту үшін инвестициялық ахуал болу керек. Климат дейді алмаса орысша айтқанда. Инвестициялық ахуалды міндетті түрде инвестор бағалайды. Сонан кейін бар бұл инвестиция құюға керек пе, керек емес пе деген сұрақтарға жауап береді. Бірінші деңгейде макро деңгейді зерттегенде міндетті түрде тұрақты заңнама базасы болу керек. Мемлекеттің инвестициялық саясаты болуға жеті анық және саяси тұрақты жағдай болу керек. Келесі меза деңгейде инвестициялық әлеуеттері болу қажет, ол ресурстар мен шикізаттар болу қажет, еңбек ресурстары болу қажет және өндірістік инновациялық инфрақұрылым болу қажет. Яғни жолда және басқа да коммуникациялар болу қажет екен. Және микро деңгейде кәсіпорын экономикалық әлеуеті, жабдықтың күй жайы, айжай күйі, инновациялық орта болу қажет екен. Және біз өткен сабақтарда талқыладық, кез келген инвестор бірінші инвестиция салмас бұрын инвестициялық тәуекелдерді талқылайды дедік. Соның ішінде экономикалық, қаржы, саяси, сыртқы экономикалық, әлеуметтік, экологиялық, қылмыстық және тағы басқаларын. Енді біз жаңағы стратегиялық жоспарлауды жүзеге асыру мақсатында Қазақстан өзінің инвестициялық ахуалына жарнама жасайды екен. Яғни сыртқы инвесторлар тарту үшін мемлекеттің тұрақты дамуын қамтамасыз ету. Енді сіз мына жарнамадан көріп тұрғандықтан, слайдтардан көріп тұрғандықтан біз айтамыз, біз 11 еркін экономикалық аймақ бар біздің мемлекетте. 20-дан астам индустриалдық аймақ бар. Ол не деген сөз? Ол инвестицияның дамуына преференциялар бар. Заңнамалық тұрғыдан бізде бір белгілі жеңілдіктер бар екен дәлелдейді. Біздің ел 65 мемлекетпен визасыз қатынасу мүмкіндігі бар екен. Яғни біз өзіміздің тауарларымызды осы елдерге шығара алады екенбіз. Яғни біз дүниежүзілік сауда ұйымына мүшеміз. Евроодақ елдеріне еркін кіріп шыға аламыз. Және біздің евразиялық экономикалық одаққа мүше болып табыламыз. Және біздің евроодаққа шығатын жолдарымыз бар екен. Орта Азияға шығатын, Каспий теңізі арқылы ашылатын нарық бар. Батыс Қытайға шығатын жолдарымыз бар екен. Осыларды есепке ала отырып біз өзімізді дүниежүзіне жарнама жасаймыз. Енді мына статистикалық көрсеткіштерге қарап отыратын болсақ, тікелей шетел инвестициясы дейді. Яғни тікелей шетел инвестициясы бірінші диаграммадан көрген сияқты, біз 48.4% ол тау-кен дамыту өндірісіне тиесілі болып тұр. Яғни шетелдер бізге кен өндіру өндірісіне инвестиция көп салады екен.
келесі өңдеу өнеркәсібіне 25% салынған, сауда өнеркәсібіне 15% салынған. Мына жерде бізде қаржы өнеркәсібіне 2% және транспорт дейді көлік өнеркәсібіне 3,5% тікелей шетел инвестиция салынған екен. Мына жерде диаграммада барлығы осыны көрсетіп тұр. Неше пайыз қаяққа салынған барлығы. Инвестициялық құқықтың негіздері. Екінші сұраққа тоқталатын болсақ, кез келген жаңа біз айттық қой, инвестор ол ахуалды бірінші қадағалайды, бағалайды дедік. Сонан кейін бар. Ең бірінші бізде заңнама болып тұр. Яғни инвестициялық құқығы қалай қорғалады екен бұл инвестордың. Инвестициялық құқық тұтас құқықтық құрылым, оны құрайтын институттардың тұтастығымен ерекшеленеді. Құқықтың әртүрлі салаларын, нормаларын біріктіреді. Осыған байланысты инвестициялық құқық құқықтың негізгі салаларымен бірге қызмет көрсететін кешенді саласы болып табылады. Құқық жүйесінде өзіндік ерекше орны бар. Яғни біз инвестициялық құқық дегеніміз ол барлық инвестор салатын ақшалай қаражат болсын, тікелей инвестиция болсын, сонымен байланысты барлық саланы қамту қажет екен. Инвестициялық құқықты құқықтық реттеу әдісі. Инвестициялық қатынастарға міндеттеуші немесе рұқсат етуші, міндеттеуші және тыйым салушы нормалар негізінде ықпал етудің әдіс тәсілдерін жиынтығы. Бір алғашқысы диспозитивтік, яғни рұқсат етушілік реттеу болса, екіншісіне императивтік реттеу орналады. Құқықтың кез келген басқа кешен саласы ретінде инвестициялық құқық реттеудің диспозитивтік және императивтік әдістерін бірге қолданады. Яғни біз рұқсат ететін әдістер бар инвестициялық және тыйым салатын әдіс тәсілдер бар екен осы инвестициялық құқықта. Инвестициялық және кәсіпкерлік құқық бұлар біз бір-бірімен тығыз байланысты салалары бағыттар. Өз дамын әртүрлі деңгейін тұрса да құқықтың кешенді салалары инвестициялық құқық анағұрлым жас сала, ал кәсіпкерлік құқық қалыптасқан әрі тұрақталған сала. Яғни кәсіпкерлік бұл баяғыдан бар, ал инвестициялық құқық бізде жаңадан келе отырған белгілі бір бағыт болып отыр екен. Инвестициялық және азаматтық құқық. Инвестициялық құқық үшін азаматтық құқық аналық сала. Немесе инвестициялық құқықтың нормалары негізгі тірегі орнын. Азаматтық құқық болса ол осы елдің алы заңнамасы негізгі е. Азаматтарын, шетел азаматтарының құқығын сақтайтын негіз заңнамасы, сонда инвестициялық құқық соған негізделіп жүзеге асады екен. Инвестициялық және әкімшілік құқық. Бұлардың өзгешеліктері құқықтық реттеудің табиғи мәні мен әдісінен көрінеді. Императивтік әдісінің көмегімен реттелетін инвестициялық қатынастар, инвестициялық жалпылама құқықтық қатынастар. Яғни атқарушы билік саласында пайда болған түрлері әкімшілік қатынастарға жатады. Мемлекет тарапынан, яғни инвестицияларға байланысты жүргізетін іс-әрекеттер ол әкімшілік құқық болып табылады. Бұған мысалға инвестицияның мемлекеттік реттеуі, лицензия беру, сертификаттау, мемлекеттік қолдау, әкімшілік жауапкершілігі, бұның барлығы әкімшілік құқық пен инвестициялық құқықтың тығыз байланысты екенін білдіреді. Осы салаларда толығымен инвестициялық құқық аралас қарым қатынаста болады екен. Соның ішінде халықаралық жалпылама құқық. Яғни шетел инвестициясы ең алдымен осы мемлекеттің заңнамасына сүйенеді. Егер де құқығы тапталатын жағдайда ол өзін жалпы халықаралық ұйымдарға жүгінеді екен. Инвестиция жанжалы халықаралық жекеменшік құқық. Инвестициялық және қаржылық құқық. Яғни инвестициялық көп жағдайда қаржымен тікелей байланысты болғандықтан
көптеген халықаралық қаржы ұйымдарының инвестициялық қызметіне кеңінен қатысуымен сипатталады және осы қаржылық құқық шеңберінде инвестициялық құқықтарды реттеліп отырады екен. Инвестициялық құқық функцияларына тоқталайық. Яғни құқық функциялары оның құқық субъектілерінің қызмет әрекетіне ықпал етудің негізгі бағыттары. Инвестициялық құқық реттеушілік, қорғаушылық және тәрбиелік функцияларды жүзеге асырады. Реттеушілік функциясы инвестициялық құқық инвестицияларды жүзеге асырудың тәртібі мен негіздерін анықтауға байланысты. Инвестициялық құқық қорғаушылық функциясы инвестордың құқығын, инвестициялық қатынастарға қатысушылардың құқықтарын қорғайды. Тәрбиелік құқығы инвестициялық құқық азаматтарды заңды құрметтеуге тәрбиелейді. Осы негізгі функциялары. Енді біздің елімізде осы инвестициялық құқықтың даму мен қалыптастыру кезеңіне тоқталсақ. Бірінші кезең ол 90-94 жыл, яғни біз егемендігімізді алғаннан кейін инвестиция деген термин кең енгізілді елімізге. Яғни инвестициялық құқық тұтастай алғанда оның негізгі институттары қалыптаса бастады. Заңнамалар жасалынды. Екінші кезең 94 жылғы 27 желтоқсанда Қазақстан Республикасының шетел инвестициялары туралы заңы мен Қазақстан Республикасының азаматтық кодексін қабылдаудан басталды. Яғни бұл заң актілерін қабылдау арқылы біз инвестициялық қатынастарды дамытуға, бәсекеге экономикалық дағдарыстан, инфляциядан шығу жолдарын іздестіруден басталады. Яғни бұл жерде бізде экономикалық тоқырау бол келімізде, сол жолдардан шығу үшін бізге осы заңды қабылдау қажет болды, шетел инвестицияларын тарту қажет болды. Және үшінші кезең бұл 1997 жылы 28 ақпанда Қазақстан Республикасының тікелей инвестицияларды мемлекеттік қолдау туралы заңы нормативті актілері қабылданады. Яғни инвестиция негізгі көңіл аударылады екен. Осы мезеттен бастап, деп айтуға болады, бізде еліміз тоқыраудан шыға бастады. 2000 жылдан бастап елімізде қарқынды инвестициялық өсу болып келе жатып бүгінгі таңда. Енді инвестициялық құқықтың принциптері. Кез келген құқық, кез келген іс-әрекет белгілі бір принциптерге негізделеді. Яғни бірінші принципі таңдау принципі, таңдау еркіндігі. Яғни инвестор инвестицияларын жүзеге асыру үшін қызметтің кез келген объектісін немесе түрін таңдауға құқылы, яғни заңға қайшы келмесе болды. Екінші принципі инвестор өз қызметін дербес атқару принципі. Яғни қалай өзінің қаражатын жұмсайды, қалай пайдаланады, соның құқықты принципі бар екен өзін реттеу. Келесі, инвестордың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау принципі. Бұл енді заңға негізделініп жасалады. Кез келген инвесторлардың кірісін, дивиденд құқықтарын, мүдделерін қорғау заңмен реттестірілген. Келесі, құқық инвесторлардың өзара тиімділігінің принципі. Яғни инвестор тек өзінің қалтасын ойламайды. Ол өзінің қалтасын ойлай тұра, бірақ жалпылама қоғамға пайда келе отырады. Әлеуметтік пайда, экономикалық пайда. Яғни жұмыс орындарын, тауарларды көбейтеді, сапаларын жақсартады. Сол арқылы өзіне пайдасында өсіреді. Яғни өзара тиімділік принципі. Мемлекет, мысалы, инвестицияны тарту арқылы өзінің тиімділігін іздейді, ал инвестор осы мемлекетке ақша құю арқылы өзінің тиімділігін іздейді екен. Инвестициялық қызметтің мемлекеттік реттеу принципі. Енді жаңа реттеудің тікелей әдістері бар, олар заңнамалар арқылы реттелінеді, белгілі нормативтік актілер арқылы.
және екіншісі ол жанама принциптер бар. Тікелей, яғни әкімшілік дейміз, жанама экономикалық дейміз. Яғни экономикалық бұл белгілі бір шектеулер қою, шектеулер қойымыз бұл экономика жеңілдіктер беру инвесторларға, я болмаса жеңілдіктер бермеу деген сияқты ол. Бүгінгі таңда біздің елімізде басым бағыттарда көптеген жеңілдіктер бар инвесторларға. Және келесі принцип – мемлекеттік инвестицияларды тура мемлекеттік басқару және отандық тауар өндірушілердің көтермелеудің принциптері туралы да айту олады. Яғни біз отандық тауар өндірушілерді көтермелейміз, егерде біздің өзіміздің инвесторлар осы салаға келіп салатын болса, өткенде айтқан басым салалар ауыл шаруашылығы, өңдеу салалары, химия, басқа тамақ өнеркәсібі осы салаларға инвестиция құятын болса, біз осы тауар өндірушілерді көтермелейді екенбіз. Және мына біз үшінші кезеңді айтып кеттік. 97 жылы тура шетел инвестицияларын туралы заңды қабылдағаннан кейін деп және 4-ші кезең болады. Бұл бізде 2003 жылы 8-ші қаңтарда Қазақстан Республикасының инвестиция туралы заңы жүзеге асты. Бірақ бүгінгі таңда барлық инвестициялық іс-әрекет 5-ші кезеңде 2015 жылы 29 қазанда Қазақстан Республикасының кәсіпкерлік кодексі қабылданды. Барлық инвестициялық іс-әрекет осы кәсіпкерлік кодекспен бүгінгі таңда реттеліп отыр. Және үшінші сұрақ, біз қарайтын индустрияландыруды тереңдету және қазақстандық тауарға сыртқа нарықтарға шығару. Яғни жалпылама суретке қарайтын болсақ, мынау дамыған мемлекеттер, әлем бойынша дамыған мемлекет, дамушы экономикалық өтпелі елдер деп. Осы елдердің инвестициялық осы қарқындары. Әлем бойынша 2007 жылдары инвестиция көп болғаны, содан кейін төмендеу қарқыны 2009 жылдары. Одан кейін қайтадан осы қарқыны. Бұл дамыған елдерде де дәл әлемдің мен дамыған елдердің несін қарап көрдің, оны көп пен қызылды. Бірдей деңгейде екеуі бір-бірін қайталап отыр. Сонда тұрған әлде де өтпелі экономикасы өтпелі елдер қатарына жатқандықтан бұл бізде төмендеу болып тұр. Мынау дамушы елдер. Енді Қазақстанға келейік. Яғни 11 жылдың ішінде Қазақстанға қанша инвестиция құйылған, соның ішінде өңдеу өнеркәсібіне қанша құйылған. Негізінен бізде өңдеу өнеркәсібіне инвестиция құю қарқыны әлде де төмен болады деп бүгінгі таңда. Енді қазір бізде бүгінгі таңда ұлттық инвестициялық стратегия қалыптасқан. Осы 2025 жылға дейінгі тұжырымдама негізінде осы ұлттық инвестиция стратегиясын салынған. Ол ажан айтып кеттім, 2017 жылы 22 тамызда бекітілген мақсаты осы қолайлы инвестиция ахуалды қалыптастыру және тиімділікті арттыруға бағытталған инвестицияны тарту. Ең бірінші міндеті ол бірінші бағыт Қазақстан Республикасының инвестициялық ахуалын жақсарту. Яғни инвестицияларды тарту үшін қолайлы жағдайлар жасау, инвесторлардың құқықтарын қорғау деңгейін арттыру, сауда логистикасын жақсарту және шетелдік инвесторлар мен жергілікті компаниялар арасында өндіру өткізу байланыстарын дамыту. Екінші бағыт тиімді операциялық шараларды жүзеге асыру және инвестицияларды тартудың жаңа тәсілдерін әзірлеу, инвесторларды тарту, сүйемелдеу және қолдау бойынша институционалдық тетіктерді жетілдіру. Инвестициялар тартудың және ұстап қалудың алдын ала белсенді тәсілдерін қалыптастыру. Үшінші бағыт.
Яны инвестицияны тарту жеке мемлекеттік серіктестікті дамыту бағытында жұмыс істеп жатырмыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.